Сәлеметсіздер ме, студенттер? Кезекті сабағымызды бастайық. Олай болса, мына суретке назар аударыңыздаршы, студенттер. Не көріп отырсыздар? Әрине, мұның бәрінде металдан жасалған бұйымдар. Олай болса, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы метал, темір және болат өндірісі. Сабағымыздың мақсаты темір және болат өндірісін қолдануын меңгереді. Күтілетін нәтиже темір мен болат өндірісін меңгеру. Бағалау критерийлері темір алу кезінде болатын химиялық және технологиялық процестерді атайды. Темір болат алу үшін негізгі бастапқы материал ретінде сипаттайды. Темірді болат өңдеу ерекшеліктерін түсіндіреді. Сонымен темірдің сипаттамасына назар аударайық. Дмитрий Иванович Менделеевтің кестесінде темір 4-ші периодта, 8-ші топта қосымша топшада орналасқан элементтің бірі. Заттың сыртқы сипаты жылтыр, күмістей ақ түсті метал. Электрондық конфигурациясын өздеріңіз көріп отырсыздар. Қаттылығы 4.16-ға дейін, яғни 1-ші және 3-ші топ металдарынан қатты. Тоту дәрежесі +2 және +3-ге дейін. Сонымен темір қайда қолданылады екен? Таза темірді шеге, тез магниттелу және магнитсіздену қабілетіне байланысты электромагнитті құралдардың бөлшектерін жасау үшін қолданылады екен. Сонымен қатар трансформаторларда, электромоторда темірдің құймалары мен шойын және болат жасау үшін қолданылады екен. Сонымен жаңа айтып кеткенімізде темір 4-ші периодта орналасқан дедік. Ең алғаш адамды алғашқы құрал мен қару жарақтан бастап, бүгінгі ғарыш кеңістігіне көтерген ежелгі жасампаз элементтің бірі осы темір. Адамдар таза темірмен алғаш рет аспаннан түскен метеорит сынағы арқылы танысты. Сондықтан ертеде темірді аспан тасы немесе жұлдыз тасы деп атаған. Темір күн жүйесінде ең көп тараған элемент. Жер ядросына 90%, жер мантиясына 12% құрайды. Жер қыртысында темірдің массалық үлесі 4.2%-ға тең. Қарағанды металлургия комбинатының болат табақ прокаттау цехтарын металмен қамтамасыз етеді. Мартин және конвертер цехтары бар. Мартин цех алғашқы балқыманы 1964 жылы 10-ші қаңтарда берді. 1970 жылға дейін Қарағанды металлургия зауытының Мартин цех деп аталды. Цехта 2 пеш бар. Әрқайсысының шөгіндісі 650 тонна. Томна пештерінде қорытылған шойыннан және метал сынықтарынан болат балқытылады. Олардың арақатынасы тиісінше 65 және 85%-ға дейін. Болат өндіру қоспалар әктас, боксит және әк. Негізгі өнімі прокат алу үшін болат құймалар. Пештердің барлық элементтері магнезитті, хромды магнезитті және шамотты отқа төзімді заттармен беттелген. Отынды жағу үшін қажетті ауа реагенттерде 1000-1200 Цельсий градусқа дейін қыздырылады. Балқыма өнімі арнаулы ленталы ойық арқылы сыйымдылығы 320 тонна болат құйғыш өмішке құйылады. Шығару барысында тотықсызданып шыңдалады. Факел мен ваннада болат балқуын тездету үшін техникалық жағынан таза оттегі пайдаланылады. Басты күмбездер мен болат құйғыш өміштерін факелдік торк ретте өнгізіледі. Ол беттерінің төзімділігі 15-20% арттыруға мүмкіндік береді. Метал емес қоспалардың үлесін кемту болат химиялық инертті газдармен өңделеді. Мына жерде көріп отырғандарыңыз болаттан жасалған бұйымдар. Яғни пойыздың рельс жолы, мына көріп отырғандарыңыз толға, әртүрлі ыдыс-аяқтар, бұрандалы заттар, яғни осы заттардың құрамында болаттың пайызы өте көп десек болады екен.
Мына жерде көріп отырғандарыңыз металдардың жер қыртысындағы таралу мөлшері. Яғни жер қыртысында бізде алюминий көп екен 8,1%-ға тең көріп отырғандарыңыз. Темір 5%-ға, кальций 3,6%-ға, натрий 2,8%-ға, калий 2,6%, магний 2,1%, титан 0,5%, басқа металдар 0,1%, марганец 0,1%, ванадий 0,5%, және стронций 0,3% кездеседі екен. Сонымен жер қыртысында алюминий ең көп таралған элементтердің бірі екен. Сонымен темір жылтыр күміс түстес ақ метал тығыздығы 7,087 грамм сантиметр куб, балқу температурасы 1539 градус, таза магниттелуге және тез магниттік күшін жоюға бейім металдардың бірі. Электр тоғы мен жылуды жақсы өткізеді, жұмсақ созылғыш метал. Яғни жалпы металдың басты қасиеті оның созылғыштығы, майысқақтығы, электр тоғын жақсы өткізгіштігі және жылтырлығы. Бұл металдардың бәріне тән, олардың басты қасиеттері осы екен. Мына жерде көріп отырғандарыңыз темірдің химиялық қасиеті. Химиялық қасиетінің біріншісіне тоқталсақ, белсенді бейметалдар темірді тотықтырады. Өздеріңіз формулада көріп отырсыздар. Екіншісі, қатты қыздырылған темір су буымен әрекеттеседі. Келесі, темірдің тартпасуы. Яғни тартпасу дегеніміз ауа құрамындағы ылғалдылықтың әсерінен темірді жемірілуге әкеп соғатын құбылыс. Темір белсенділігі төмен металдарды олардың тұздарынан тотықсыздандырып, ығыстырып шығарады. Бұл темірлердің басты қасиеттері екен. Темір кендерінің үлкен қорлары дейді. Темір кендері бізде Орал тауларында, шығыс және батыс Сібірде, Қостанай өңірінде, Соколов-Сарыбай, Рудный, Қазақстанда Торғай темір кенді бассейндері бар екен, бәріңізге география пәнінен де белгілі студенттер. Мына жерде Қазақстанның картасын көріп отырсыздар. Мына жерде үш бұрышты белгі көріп отырсыздар, яғни темір бізде қай облысымызда өндірілетінін сурет арқылы қарап білесіздер. Темірді маңызды қосылыстары дейді, яғни феррум темір оксиді химиялық формуласы көріп отырсыздар. Феррум О деп жазылады, аталуы темір оксиді. Темір эквивалентті және үш валентті болатын, естеріңізде шығар. Физикалық қасиеті қара түсті, онда суда ерімейді. Яғни феррум оксиді күкірт қышқылымен әрекеттеске түскен кезде судың бөлімшатын байқап отырсыздар. Феррум 2O3, яғни темір мына жерде үш валентті, бұл да темір оксид деп оқылады, қызыл күрең ұнтақ суда ерімейді. Бұл жерде феррум оксиді тағы да күкірт қышқылымен әрекеттескен кезде су бөлінеді. Темір гидроксиді. Темір гидроксиді, бұл жерде теміріміз тағы да эквивалент болған кезде жасыл тұнба түседі. Көріп отырғандарыңызды калий OH-пен әрекеттескен кезде темір гидроксиді тұнбаға түседі. Феррум гидроксиді, бұл жерде теміріміз үш валентті, қызыл күрең түсті тұнба түседі екен физикалық қасиеті. Ал химиялық қасиетіне келетін болсақ, бұл жерде темір гидроксиді тағы да тұнбаға түседі, тағы бізде натрий хлор, яғни тұз бөлініп шығады екен. Темірдің өнеркәсіпте алынуы. Темірдің өнеркәсіпте алыну схемасын көріп отырсыздар, жаңа айтып өттік. Студенттер, яғни феррум оксиді сутегімен қосылады, сутегі су бөліп шығады дейді. Яғни феррум оксиді
алюминиймен қосыла отырып, алюминий оксиді бөліп шығады екен. Яғни, мына жерде феррум оксиді күкірт оксидімен қосыла отырып, алуға да болады екен темірді. Келесі металдардың жер қойнауында кездесетін қосылыстары минералдар деп аталады. Яғни, феррум 2O3, қызыл теміртас немесе гематит. Яғни, жер қойнында гематиттің 70% кездеседі екен. Феррум 3O4, яғни магнитті теміртас немесе магнетит деп аталады, ол да 72% кездеседі екен темір оның құрамында. Темір купорасы лимонит 50% кездеседі, және перит немесе күкірт кальцедоны 52% құрамында темір кездеседі екен. Яғни бұл құрамында метал бар минералды заттар. Яғни олардың құрамында да қанша пайыз темір кездесетінін өздеріңіз көріп отырсыздар. Мына жерде көріп отырған суреттеріңіз жаңағы магнетит, гематит, лимонит деп аталып кеткен құрамында темір бар минералды қосылыстардың суреттерін көріп отырсыздар. Яғни темірдің қолданылуы қайда қолданылады? Бағана біз айтып кеттік, кез келген өндіріс салаларында темір қолданылады дедік. Шеге жасауда, трансформаторлар жасауда, электромоторлар жасауда, электромагниттер жасауда, микрофон мембраналарын жасауда темір қолданылады екен. Ал темір құймалары шойынның құрамында темір 93% кездеседі екен. Ал болаттың құрамында темір 97% кездеседі екен. Ал қалған кездесетін темірлердің құрамы 1.7% құрайды екен. Мына жерде 2 және 4% құрайды екені көріп отырсыздар. Яғни құймалардың құрамында да темір өте көп пайыздалды. Мен сіздерді мынадай қызықты бір мәліметтермен таныстырғым келіп тұр. Темір оңай магниттеледі, бірақ 769 градус температурада магнитті қасиетін жояды. Коррозияға бейім металл – темір. Кофені тым көп ішпеу керек. Себебі ол темір иондарының сіңірілуін 40%-ға азайтады. Бұл әсіресе гемоглобині төмен адамдар ескеретін жағдай. Темірді тот басудан қорғайтын металл – мырыш. Адам ағзасында 4 грамм темір бар. Оның 65% қанда, яғни гемоглобинде болады. Біздің ағзамызда тәулігіне 6 грамм гемоглобин синтезделеді. Сүтқоректілердің қызыл қан түйіршіктерінде 32% темір бар. 18-ші ғасырда темір жауынгер түрінде бейнеленді. Меккедегі темірдің ауада тіреусіз қалқып тұруы оның магниттік қасиетіне байланысты. 1889 жылы Парижде француз инженер Гюстав Эйфель мұнарасының құрылысын аяқтады. Эйфель мұнарасының биіктігі 300 метр. Таза темір металынан тұрады. Делидегі біздің заманымызға дейінгі 4-5 ғасырда 415 жылы тұрғызылған темір бағананың биіктігі 7 метр. Салмағы 6.5 тонна. 99.72% таза темірден тұрады. Бірақ осынша уақыт тұтанбауын ғалымдар дәлелдей алмай отыр. Егер мыс жетіспесе, бауырда қорланған темір гемоглобинмен байланысқа түсе алмайды. Алхимиктер 7 ғаламшарды 7 металға теңеген. Өздеріңіз қандай металл екенін көріп отырсыздар. Аурум, аргениум, плюмбум, феррум, купрум. Яғни бұл жаңа тайқазан суреті 1399 жылы Түркістанда құйылған. Оның диаметрі 145 метр, салмағы 2 тонна.
Тайқазан 7 металдан құйылған. Темір, мыс, мырыш, алтын, қалайы, қорғасын және күміс. Қазан 3 қатар әшекеймен және нақышты араб жазуымен өрнектелген. Латос көлі тәрізді әдемі 10 тал құлағы бар. Яғни бұл 1889 жылы Парижде француз инженері Гюстав Эйфель Эйфель мұнарасының құрылысын аяқтады деп айтып кеттік. Эйфель мұнарасының биіктігі 300 метр таза темір металынан жасалынған екен. Сонымен студенттер, сіздер бүгін темір жайлы біраз мағлұмат алдыңыздар. Үйге тапсырма. Бірінші тапсырмамыз графикалық диктант. Бұл жерде сіздеріне жаңағы берілген мәтінмен келісесіздер ма, келіспейсіздер ма, мына жерге я болса плюс қойып, жоқ болса минус белгісін қоюларыңыз қажет. Екінші тапсырма толықтыру тестісі. Яғни мына жерде көп нүктенің орнына керекті сөзді жазып, ол сөйлемді толықтыруларыңыз қажет. Үшінші тапсырма білімді тиянақтау. Бұл жерде де сұрақтар берілген, сол сұрақтың қасына мына жерге жауабын жазуларыңыз қажет. Келесі тапсырма есте сақтау деп аталады. Химиялық формулалар берілген, сол формулалар қалай аталады екен қасына жазып кетесіздер. Келесі тапсырмамыз есептер шығару. Сонымен рефлексия, кері байланыс, сонымен сіздер бүгін қандай мәлімет алдыңыздар, сіздерге қалай болды, меңгере алдыңыздар ма, немесе сіздерге түсіну қиындау болды ма, ол жағын өздеріңіз жеке парақшама жазып, кері байланыс жасауларыңызды сұраймын. Бүгін сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.